Жер сілкінісі кенеттен пайда болады және қас қағым сәтте өтеді. Бірінші сейсмикалық толқыннан кейін адам 10-15 секунд ішінде жылдам әрекет етуі тиіс. Егер сіз ғимараттың бірінші қабатында болсаңыз, онда дереу далаға шығыңыз. Ал одан жоғары қабатта болсаңыз, лезде қауіпсіз орынға тұрыңыз. Яғни іргелі қабырғалардың бұрышында, тірек бағандардың жанында, үстелдің немесе төсектің астында тығылу қауіпсіз болады. Ал егер сіз далада болсаңыз, құлап кету қаупі бар заттардан алшақ болғаныңыз жөн. Бастысы, үрейге боялдырмаңыз, сабырлық сақтаған дұрыс. Лифт пен баспалдақты пайдаланбаңыз. Жерасты дүмпулері тоқтағаннан кейін электр құралдарын, газды және суды өшіріңіз. Ашық отты қолданбаңыз. Мамандар осындай кеңес береді.